Достар, сіздермен Дәне Топ, сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын, және де мен Майнкрафт ойынын ойнайтын боламын. Осыдан 6-7 сағат бұрын мен Soccer Hero деген ойынды жазған болатын. Ол бірақ ұнамай қалды, сосын ол надоело, офсайд, гол тықсаң офсайд болып қала береді екен. Сосын удалить етіп тастадым. Одан кейін Майнкрафт деген ойын жазып алдым. Қазір бәрі мақтайды бұл ойынды, ендеше мен ойнап қоятын боламын. Негізі бұрындары да ойнағам. Менің атым Стив емес. Мына жаққа скин таңдауға кіреміз. Мына басылғыш бізде болатын жай жоқ. Настройкаға кіреміз. Сразу маған кіреміз язык. Ой, мына бұларда бір жылындай берді ғой, жібере берді ғой. Кейпедей түсіріп отқанда. Болды достар, видеоға оралайық, және менің айтарым қазір мына ойдан сервер аштық. Сервер ашамыз деп түсіндіріп қояйын. Лафейді өшік қоймасам, надоело, миға кіріп кетті. Менен генерация шфата қазір енді выживать ететін боламыз. Кеттік. Но бірақ бізге жан керек. Жатырыңыздар, зрениені көбейтіп алайын. Е-мое, зрение. Жона жерін мына болады, достар болды. О, болды. Енді, бір жан кетіп қалды ұш. Кеттім. Енді ағаш шабайын, кеш болады сияқты. Достар, егер осы видеоларын ұнатса комментарияға жазсаңыздар, комментарияға. Достар. Сосын менің каналыма подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер, колокольчикті бассаңыздар, новый видеолардан қалмайсыздар. Так, мына жерді сындырамыз. Өткен бізге үй салу үшін де, заттар жасау үшін де ағаш керек болады. Қазір мен мынағарды алып алайын. Үй жасайым көп. Әлім бұл выживанияның бірінші нөмірі, бірінші бөлімі. Ендеше мен мынаны до конца қазуды бастайын. Енді кеттім. Өтініш сізден өзі өтіріп тастаймын. Мен каналым жаман деп айтпаңыздар. Мен өзім енді үйреніп жатырмын. Енді бастап жатырмын канал. Енді бастадым. Сіздерден өтінем, сіздер үйренгенсіздер ғой. Менің де даусым ютубқа сай келмейді сөйлеуге. Сондықтан да мен осылай істеуді шештім. Сондықтан да мен не сөйлеу керек екенін білмеймін. Ютубта қалай көрдіңіздер ме? Общаться деген сөзді әрең айттым. Әдейі емес, достар. Осылай кеттім. Тайын салу, достар. Бізге кішкентай үйдің өзі жетеді. Себебі біз әлі үлкен үйде тұратындай жағдайда емеспіз. Блог түсіруім де мүмкін. Сіздерге видеоның соңында бір каналда, бір емес, екі каналға подписаться етуді ұсынамын. Дариялет деген канал, сосын Максим 337. Солай советую деп үйреніп бағамын. Міне кіріп шығатын жер дайын. Енді даже мына жерде су алуға да болады. Достар. Бұл жер өте кайып деп үйреніп қалғам. Енді бізге тек достарым жетіспей тұр. Жақында мамам, анашым ойында жазсақ бола ма деп сұрайды бекерсінім. Менің негізшін атым Жандарбек. Достар. Енді мен қазуды бастаймын. Кеттік қазайық енді. Бізге әлі факел керек, әлі жер қазу керек дегенде ол.
Енді верстакқа кіреміз, мынаны бүйтеміз. Болды ғой, иә болды. Бізге 16 тал ағаш жинасақ, бізде толық 64 тал болады. Опа. Песок жетеді бізде стекло жасауға. Бірақ пеш керек, ол үшін тас керек. Достар, қазір тасты да табамыз, ол жағында қам жемейміз. Қам жеуге де болмайды. Тілегенің алдыңнан земяқ табылар деген сөз, ол қазақта өтірік емес. Майнкрафтқа да сай келеді деп ойлаймын. Жоқ, тоқтаңыздар, мына жерге set home қойып алайық. Set home дегенде set білеймін, бірдеңе ғой. Жоқ, менде права жоқ екен ғой. Трекаға кіріп праваны алайықшы, достар. Права алмасақ, біз ештеңе істей алмаймыз. Щит, продолжать. И мұнда кіреміз. Таяқтаны бассақ, бәрі шығады. Set world. Өсіп жазасыздар, world spawn. Болды. Мынаны жабайық. Мен есікке жинап жатырмын, достар. Есіксіз үй болмайды ғой, демекші. Біздің үйге тек өрмекші мен сүйек қана маған тиісе алады, себебі мен қазір үйге кірем, сонда тесіктен зомби да кіре алмайды, крипер да кіре алмайды. Бірақ крипер жарылуы мүмкін. Иә, достар. Ендеше бастайық. Мен мынаны бүйтіп. Енді есікті алайық. Ой, достар, мен қақтан білейін. Бір басқанда екеу шығатын. Болды. Енді жүгірмедік, просто жүгірдік. Тоқтаңыздар, мен үйден кіріп алып алайын. Қазір есік алдына отырғызатын боламыз, оны скөл бәрін. Жоқ, кіріп ала салайыншы запас. Біреу запаста тұрады. Енді қазатын жер, міне. Сразу факел керек, бірақ ол қазір ондай жағдайға әлі бармай қояйын, себебі менде факел да жоқ. Қазір тез угол таба қойсам, өте тамаша болар еді. Иә, өте тамаша болар еді. Мен қазір бүйтіп қойып қояйын. Сонда как будто бар пещера сияқты уголдар шыға береді. Бұл түнде нормально дегенге қойып қойдым мен, нормально деген зомбилар болады. Кіре берек астыға. Угол табылып қара. Міне зомби. Зомби шықты. Шықпады. Дауысын естім. Айтпақшы, мына пещерияның ішінде болуы мүмкін. Себебі олар неге таңертеңгісін осындай кездерде жүре алмайды. Железо тапсам вообще күшті болар еді. Мен қазір көрінгенше қаза берем. Мен ойымша жақынманда зомбиларынан да пайда болатын жері бар ғой. Сол жерге келем. Жоқ, мен қазір үй жағдайын істеп алайын. Сосын осындай дәрежеге де барам. Осындай дәрежеге де жетем. Қазір пеш алайық. Бұл пеш маңызды. Одан кейін темір тас қылыш алайық. Тас қылыш. Бұл өте тиші, өте көп урон алады. Жоқ, лопата алайық. Лопатка моя, лопата моя, лопата моя деген өлең шығып кетсе. Лопата негер. Жоқ, мен суға түскім келмей тұр. Қазір стекло жасауға қажет болады. Сосын көп ағаш алып, осы құрамына қарай, осы песоктың құмның көміне қарай, ағашты да осыған қарай жинайтын боламыз. Сосын қазір мына жерге егін көп зат істейміз. Бұл бірінші бөлім, достар. Видео жақсы шықса, комментаға жақсы деп жазып қойыңыздар, өтініш. Ал жаман шықса, жаман деп, орташа болса, орташа деп, бірақ боқтану керек жоқ.
түсе жатам от үстіп. Қаза береміз енді. Ойбай, су кіріп кетті. Есік қоя салайын. Бәрібір менде есік миллион жетеді. Су кіргізетін болсам өсте қалам. Жоқ, бәрібір кірмейді. Енді песоктың құрамы өте жеткілікті. Және де 33 тал жинау қажет емес. Иә. Жай ғана 16 ағаш жинасақ болды. Қазір мұнда ағаш егуіміз қажет, себебі бізге де ағаш керек болады. Достар, сөйту керек. Қазір қазамыз. Достар, бір ағаштан 5 тал шығатын болса, сонда 16 ағаштан 64 тал шығады. Көреміз мұнда. Егер Майнкрафтты қатты ойнау білетіндеріңіз болса, маған комментария жазыңыздар. Мұнда қандай баг бар, баг жоқ па Майнкрафт ойынында, и соны білетін боламын мен. Майнкрафтта баг болса, сосын қандай ойын білесіздер, соны айтыңыздар маған. Мен сол ойынды ойнаймын. Сіздерге ойнап шығарамын сол ойынды. Сол ойнап шығарам, сонда сіздер маған подписаться етулеріңіз мүмкін әбден. Бүгінше не жетеді, бірақ кровать. Бізге кровать керек болады, кровать. Үйдің төбесін жабайық. Менде қылыш бар, серімнің бәрін өлтіруге күшім жетеді секілді. Жетпесе, ол жағын ойланамын. Болды. Тек криперден сақ болу қажет, и скелеттен болды. Деп жүрсің. Таңғылатын нелер жоқ қой деймін. Иә, жоқ екен. Көрдім, жоқ екен. Иә, жоқ достар. Мынаны жазып көрейін. Ик ульти. Бұл не істеді? Неверная синтаксия. Задать точку появления мира. Дейді. Ойбай, тым болып кетті ғой достар. Енді қалай ұйықтаймын? Достар, осы жерінен аяқтай қояйын. Аяқтай салайын, себебі қазір тағы да көп загрузка болып жүрсе, мен шыдай алмайын. Клавиатура. Нелер болып жатыр, қазір жоқ па не ондай? Тоқтаңыздар, ол біріншісінде болуы мүмкін. Екіншісінде жоқ. Нада жоқ. Бар екен. Сіздермен болған Дэн YouTube и сау сәлеметте болыңыздар. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сау, басқа не дейміз? Сау.